Адам терісі соляриде қалай кеді? Табиғи күнге күйу мен солярийдің айырмашылығы қандай? Пайдасы мен зияны бар ма? Сансыз сауал ойыңызды мазалайды ма? Ендеше бүгінгі бағдарламада сіздерге солярийдің ерекшеліктері туралы айтамыз. Назарларыңыз бізде болсын, арулар. Қазіргі таңда кәсіби солярийді компьютер арқылы қадағалайды, яғни біз тек уақытты қоямыз, клиент тек қана түймені басады. Шашқа арналған бас киім және көзді ультра күлгін сәулесінен қорғайтын көзілдірікті міндетті түрде киіп кіру керек. Солярийді қандай жағдайда қабылдауға болмайды? Мәселен, аяғы ауыр келіншектерге және онкологиялық ауруға шалдыққан адамдарға кері әсерін тигізеді. Күнге күйуге арналған кремді қолданған жөн. Ол теріні құрғап кетуден сақтайды. Күн сәулесімен салыстырғанда солярий теріні қатты кептіріп құрғатады, дейді мамандар. Солярийге 14 күннің ішінде 7-8 күннен артық келуге болмайды. Солярий қабылдаған кезде макияж және иіссу зиян. Сол себептен міндетті түрде алдымен душ қабылдайсыз. Яғни адамның денесі таза болуы аса маңызды. Ал солярийден кейін міндетті түрде денеге крем немесе арнайы майлар жағу керек. 3-4 сағат өтпей душқа түсуге тыйым салынады. Солярийді пайдаланудың да өз уақыты бар. Мысалы, қыс мезгілінде ауа райы суық болғандықтан оны солярий алмастырады. Осы маусымға тән күйзеліспен күресуге көмектеседі. Ультра күлгін сәуленің арқасында терінің оттекпен тыныс алуы жақсарып, сүйек пен бұлшық етті шынықтырады. Бұдан өзге терінің майлылығын төмендетіп, безеудің көп шықпауын қамтамасыз етеді, дейді мамандар. Солярийге мен жиі келуге тырысамын. Арада бір күн салып, немесе 2 күнде бір келемін. Бірінші күні 7 минутқа келсем, келесі келгенде 10 минутқа келемін. Терімнің құрғақтығына байланысты арнайы кремдерді қолданамын. Солярийдің тиімділігі денедегі кемшіліктерді жақсы жасырады. Жазды күндері келмеуге тырысамын. Себебі күн сәулесінен кейін солярий дене терісінің құрғауына әкеп соғады. Өзімнің солярийге келіп жүргеніме 10 жыл болды. Солярийден естеу керек. Сеанс кезінде көз міндетті түрде жабық болуы тиіс. Өйткені көздің тор қабығы күйіп, адам соқыр болып қалуы мүмкін. Көбінесе бізге келушілер тұрақты түрде осы процедураны жиі қабылдайтындар. Әсіресе қыс және көктем мезгілдерінде адамдар көптеп келеді. Өзіңіз байқағандай солярий құрылғыларының көлденең және тік түрлері бар. Солярийді жатып қабылдаған ыңғайлы, ал тұрып қабылдаса бұл денеңіздің түсін тегіс күйдіре алады. Сұлулыққа жаны құмар қыздар үшін бүгінгі айтылған кеңестеріміз кәдеңізге жарар деген үміттеміз. Әсел Сапарбай, Станислав Фролов, жаңа күн.